Алдан қазір эфирді біздің мақсат ток шоуы жалғастырады. Бағдарламаны әріптесім Дана Нұржігіт жүргізеді. Кеш қайырлы болсын, Дана, сөз өзіңізде. Рахмет, Сағыныш. 5-ші қараша елімізде аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлауы өтеді. Республика бойынша 3 қала мен 42 ауданның халқы өз әкімдерін өздері сайлайды. Бұл науқанның саяси маңызы қандай? Жаңа тәртіппен сайланып, әкімдердің мойнына қандай жауапкершілік жүктеледі? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Бұл біздің мақсат. Кеш шара қадірлі көрермен, алдымен студияға келген қонақтармен таныстырып өтейін. Зұлфухар Ғайыпов, Қазақстан Республикасы Президенті жанындағы мемлекеттік басқару институтының директоры, Мақсат Жақау саясаттанушы, Ризат Елубаев, Қазақстандық қоғамдық даму институтының сарапшысы, Қуаныш Сейтжанов, ауыл партиясының хатшысы, Мұрат Ергешбаев, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Қайырлы кеш, қадірлі қонақтар, келгендеріңізге көп рахмет. Сонымен 2021 жылы біз республика бойынша ауыл әкімдерін сайлауды бастадық. Алғашқы лекте елдегі 730 ауылдың әкімін халық өзі сайлаған еді. Бүгінгі таңда елдегі ауылдардың басым көпшілігін халық сайлаған әкімдер басқарып отыр. Биылғы жолдауында президент осы саяси науқанды келесі сатыға өткізу керектігін айтты. Қазір тақырыбымызға тұздық болсын, президенттің жолдауындағы сол сөзін тыңдап алайық. Аймақтағы атқарушы биліктің шешім қабылдау ісіне азаматтардың тікелей қатысу мүмкіндігін біртіндеп арттыруда маңызды. Ауыл, кент және ауылдық округ әкімдерін тұрғындар өздері сайлай бастағанына 2 жылдан асты. Содан бері ауылдық деңгейдегі әкімдердің 1/4-і сайланды. Енді аудан және облыстық деңгейдегі қала әкімдерін сайлап көреміз. Міне, көріп тыңдап отырғандай, қадірлі қонақтар, президент те өз жолдауында осыны атап өтті. Ауыл әкімдерінің 1/4-і сайланған. Енді 25 жылға дейін еліміздегі барлық ауыл әкімдері тікелей сайланады. Дәл осы ауыл әкімдерін сайлау басталған кезде саясаттанушы сарапшылар бұл саяси реформаның алғашқы қадамдарының бірі деп баға берген еді. Бұл шынымен де үлкен саяси маңызға ие науқан болды ма? Қазіргі таңда саясаттанушы мамандар не дейді екен? Сол алғашқы сұрақ болсын бүгінгі хабарымыздың. Саясаттанушы мамандар айтсын. Енді бұл жерде қайырлы кеш. Ең алдымен бұл сайлау процесі бұл демократиялық қоғамның даму көрсеткіші. Себебі егер сайлау көп бола беретін болса, азаматтардың билікке араласу мүмкіндігі де жоғарылай береді. Президент былтырғы 16 жылғы 16 наурыздағы жолдауында саяси реформалардың бастамасы ретінде біршама конституциялық өзгерістерден бастап алды. Бірақ алдыңғы 19 жылдан бастап сайлау бағдарламасының өзінде президент ауыл әкімдерін сайлау туралы ұсыныс жасап келді. Әрі қарай сайлау туралы заңның өзгерісіне ұсыныс жасанып келді. Жалпы демократиялық ұсыныстар әрбір кезеңде президенттің жолдауларында көрініс тауып отырды. Енді кешегі саяси реформалардың негізінде жалпы ауыл әкімдерін сайлауынан бастап жоғары деңгейде аудандық әкімдерін сайлауына дейін жеткізу бұл демократиялық көрсеткіштердің бір ретінде және саяси мәдениеттің жоғарылағанын көрсетеді. Қазір біз әкімдерді сайлаудың негізінде халықтың өзін тәрбиелеп отырмыз саналы тұрғыда. Оның шешім қабылдауға әрбір мәселеге жергілікті жерде өз отырын, өз отырын, өзің қасы дейді ғой қазақта. Өз мәселеңді сол жерде шешуге мүмкіндік алу. Яғни қажетті дұрыс саясаткерлер, қайраткерлер әкімдік деңгейде, ауылдық деңгейде, аудандық деңгейде толыққанды халықтың өкілдеріне сайланып отыру. Ауыл әкімдері сайланған кезде бізде мынандай күдік болды. Біз соған дайынбыз ба деген. Ауылды өзін өзі басқаратындай жағдайға жеттік па деген. Енді мінекей аудан және үш маңызды үлкен қаланы айтып отырмыз. Осыған дайынбыз ба келесі сатыға өтуге? Бұл жерге дайынбыз, бірақ мұнда ескеретін бір жайт, бұл жаңағы алдағы оң өзгерістер осы сатта тоқтап қалмау керек. Кейіннен бұл негізі облыс әкім деңгейінде жаңағы тікелей сайлауға көшуге әкелу керек, тоқтап мақсат соған болу керек. Ал жаңағы қалалық немесе аудандық облыстық маңызы бар қала деңгейінде қалып қоймай немесе аудандық деңгейде қалып қоймай. Яғни тікелей оған қарама қарсы жүріп жатқан үрдістерге де міндетті түрде назар аудару керек. Яғни кеңесуші демократия принциптерінің дамуы. Содан кейін жаңағы мұн жерде біз ескеретін бір жайт. Жаңағы тікелей әкімдікке сайлаудан өтпей қалса да, бірақ басқа механизм институттар арқылы
яғни жана жергілікті өзін-өзі басқаруға атсалысуға мүмкіндік бар. Ол жанағы қоғамдық кеңестер болсын, жана немесе мәслихаттар арқылы болсын, ондай механизмдер де бар екенін түсіну керек. Екінші үлкен бір мәселе, жанағы біз алдында бұған дейін көбінесе орталық тандыру саясатын және принциптерін ұстансақ, және әсіресе аймақтық басқаруда енді орталықсыздандыруға көштік қой. Яғни парадигмалық тұрғыда концептуалды бұл жаңағы жергілікті өзін-өзі басқаруды біріншіден орын яғни қолға алды көздеп отыр. Осы жерде жаңағы жергілікті тұрғындардың жауапкершілігі, жергілікті тұрғындардың белсенділігі өте маңызды. Өйткені осы жалпы белсенділікке қатысты бұл реформа баяу немесе бәсеңдеп қалуы мүмкін. Сондықтан да ең үлкен бір мәселенің бірі осының аясында шешілетін бізде көбінесе жаңағы жауапкершілік мәселесі барлығын жаңағы алдындағы орталықтандыруға басу барлығын жауапкершілікті орталыққа үйлестіруге әкеп соқты да нәтижесінде біз өзіміз жергілікті жерде мысалға орталықтың шешімсіз ақ қабылдайтын шешімдерді ән жақтан жауап күтіп отырамыз. Әсіресе бұл жергілікті әкімдерге кейбір мойындауымыз керек. Жергілікті әкімдерге өте оңтайлы болды. Яғни республикадан бюджет бөлінбей жатыр. Сілтей салады. Менің қалағаным еді, мен жасаушы едім, халқым мені көріп отырсыңдар, менің қолымда билік жоқ, жауапкершілік жоқ, сылтау көп, уәкілеттілік жоқ деп. Енді жаңағы төртінші бюджеттердің пайда болуы шынымен де жаңағы әкімдіктің әкімдерге бір билік шынымен жаңағы уәкілетті билік беру керек. Соның нәтижесінде енді рычагтарға қазір келеміз. Зұлфухар мырза. Жалпы жаңа да айтып өттік қой, бұл қазір ауыл әкімдерінің 64% осы сайланды. Келешекте бұл процестерге жалғастыра беру керек. Шында да бұл біз 2001 жылы жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару деген заң қабылдадық қой. Бұл содан бері айтылып келе жатыр. Сонда да осы біздің саясаттанушылар болсын, басқа да сарапшылар болсын, бізде осындай бір қатер бар деп қорықты. Бұл кейін сепаратизмге алып келуі мүмкін, не болмаса халықтың саяси мәдениеті төмен, біз оған дайын емеспіз деп, міне соңғы 2019-дан бері алып қарасақ, бізде елімізде үлкен-үлкен сайлаулар өткіздік, референдум өткіздік. Халықтың санасы бұған мәдениеті толық жетілді. Жетті. Енді ары қарай күтетін дүние жоқ. Мұнда жаңағы Риза мырза айтқандай, бұның басты мақсаты неде? Әкімдердің жауапкершілігін күшейту. Бұрын шында да мен қосылам, менің қолымда түк жоқ дейтін. Қазір мына төртінші бюджет. Егер сен шында да сол бюджетті дұрыс үйлестірсең, онда сен сол ауылдағы кішігірім мәселелерді жоғары жалтақтамастан шешуге болады. Мысалы қарапайым нәрсе, арық тазалау. Не болмаса кішкене ағаш отырғызу. Не болмаса қазір енді бюджет участие деген бар ғой, қазақшасы. Сол халықтың бюджетке араласуы. Сол арқылы да көп мәселені шешуге болады. Сол себептен де бұл саяси реформа өте дұрыс және бұны жалғастыра беру керек деп ойлаймын. Сонда кез келген сайланған адамды бұл жерде біз бір нәрсені ұтамыз. Ода бұрынғыдай психология временщика деген болған. Саясаттануда осындай ұғым бар. Мені сайлады, әйтеуір осы 3 жыл 4 жыл аман есен отырсам болды деп не шешім қабылдамайды, не бір өзі инициатива көтермейді. Ал бұл жерде халық сайлағаннан кейін және оны тікелей халықтың тікелей сайлауынан өткен адамда әрине жауапкершілігі жоғары болады. Сол себептен де бұл процесті тоқтамай келешекте біз облыс деңгейіне дейін көтеру керек. Енді алдағы сайлауға келейік. Өткен апта орталық сайлау комиссиясы сайлау өтетін уақытты белгілеп, кандидаттарды ұсыну тіркеу уақытының барлығын жариялады. Ақпаратты экранға беріңіздер, әріптестер. Сайлау науқанының кезеңдері кандидаттарды ұсыну 16 қыркүйек 5 қазан аралығында кешкі сағат 18:00-ге дейін, кандидаттарды тіркеу 16 қыркүйек пен 10 қазан аралығында 18:00-ге дейін, сайлау алдындағы үгіт насихат жұмысы 10 қазан сағат 18:00-ден 4 қарашадағы сағат 24:00-ге дейін жүргізіледі. Тыныштық күні 23 жыл 4 қараша, дауыс беру күні 2023 жыл 5 қараша. Сайлау дегенде біз бірінші кезекте президент сайлауы мен парламентке сайлауды көзге елестетеміз. Бұл жолғы аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлауы қалай өтеді? Және ауыл әкімдерінің сайлауына қарағанда тартысты бола ма деп ойлайсыздар ма? Қадірлі қонақтар. Бұл жерде енді жаңағы ауыл әкімдердің сіздің бірінші сұрағыңызға айта кететін мемлекет басшысының сайлау реформасының бір қадамы ауыл әкімдерінің сайлауы 19
бастап әңгіме көтерілді, 21-ден басталды. Енді соңғы қазір таңда 1700-дей әкімдер сайланған. Енді соның ішінде соңғы сайлаулар, енді мен өзім тәжірибемен байқағаным, ауыл әкімдерінің ішіндегі тартыс өте қызықты болды. Арасында екі баламаның дауыс алып көп алғаны 20-30 дауыстан алғандар да бар. Ол деген не сөз? Ол халықтың қызықты тұрып отыр ол. Мына осы елдің азаматы, осы азамат біздің аудан, біздің ауылымызды көтереді, біздің мұқтажымызды жеткізіп береді дегенде әңгімелер жақсы айтылды, соның бәрін қабылдады. Сондықтан енді бұл келеке кезеңіміз, енді аудан мен қала әкімдерінің сайлауы, енді жаңа айтқандай 45. Оның ішінде 42 аудан әкімдері мен 3 қала әкімдері бұл жерде де тартыс деп болады деп мен ойлаймын. Қазір таңда да енді біздің басқа партияның әріптестерімізді де қазір оған да дайындалып жатыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер, мына осы Аманат партияның да біз міндетті түрде ол сайлауға ауыл әкімдерінде де, аудан әкімдерінде де міндетті түрде біз өзіміз кандидатымызды ұсынамыз. Себебі енді біз ана сайлау алды бағдарламасының аясында біздің депутаттарымыз барлық елді мекендерді аралап шықты. Әр елді мекеннің мұң мұқтажын тыңдадық. Сондықтан бұл әр елді мекендігі неге жетті? Бірінші қажетті кезекте не қажет ететінін оны білдік. Сондықтан бұғанда да дайындалып сол әр өңірдің қандай мәселесі бар екен, соны қалай шешу жолдары. Оған да біз кадр даярлау мәселесі де қарастырып жатырмыз. Қазір бізде біліктілікті көтеру үшін оқулар өтіп жатыр біздің партияда. Мен ойлаймын, басқа партияларда да осы жұмыстар жасалып жатқан шығар. Бірақ та осы бағытта да жұмыстарды ойлаймын, өте қызықты тартыс болады. Себебі жаңағы айтқанда аудан әкімдердің мысалға рөлін көтеру керек деп жатырмыз. Иә, рөлін көтеру керек, бірақ қалай көтеру керек? Біріншіден қазір аудан әкімдердің біраз дербес бөлімдер өзінің құзыретінде емес. Облыстық, республикалық құзыретіне кетіп қалған. Мысалға ол білім саласы болсын, ол ветеринария саласы болсын, ол орман шаруашылығы. Мысалы білім саласында болса, етен бір дауыл, бір тасқын тағы или қыстың дайындығы дұрыс болмай қалса, басқармадан шешім табамын дегенше, оның жаңа мемлекет сатып алу заңының аясына кіремін дегенше, ол қалай шешеді? Аудан әкімдері оны оперативтік шешімді шешуге болар еді. Енді өзімнің тәжірибем бойынша мен айтамын. Енді осы жұмыстар алдағы уақытта қай жерде жүргізіледі? Қараңызшы, картаны беріңіздер, әріптестер. Алдағы сайлауда республика бойынша 3 қала мен 42 ауданның халқы өз әкімдерін өздері сайлайды деп жатырмыз. Қай аймақтар көрсетіңіздер? Иә. Ақмола облысы, Абай облысы, Ақтөбе облысы, Алматы облысы, Курчатов қаласы ауданы, иә, Исатай ауданы, мінекей. Иә. Бір облыста 2-3 ауданнан кем дегенде және ірі-ірі 3 қаламыз. Жаңа Мұрат Ергешбаев айтқан, бұл енді басқару тетіктері қалай болады? Олардың қолында не бар? Халық сайлаған әкімдер неге жүгініп көмек көрсете алады? Иә? Басқару тетіктері қандай болады? Қандай қаржы болады қолында? Содан кейін бізде бір жылдан кейін жаңа сайланған әкім нәтиже көрсету керек. Ол несімен көрсетеді, егер қолында нақты бір билік тетіктері болмаса? Міне осы жайлы сөйлессек, қадірлі қонақтар. Ауыл партиясының өкілі ортамызда Қуаныш Сейтжанов. Жалпы енді жаңағы ауыл аймақтардағы сайлаудың қандай пайдасы болды дегенге келетін болсақ, әріптестеріміз айтқандай, бұл белгілі бір деңгейде сайлаушы мәдениетін қалыптастыруға үлкен ықпалын тигізді. Оны мойындау керек, өйткені өте тартысты сайлау болды. Мен өзім мысалы тәжірибеден өткен адам ретінде орталық аппараттан бағалап отырдық. Бірақ жалпы ауыл аудан әкімдерінің өткізу, оларды ұсыну, кандидаттарды ұсыну сияқты процестер негізінен жергілікті филиалдардың құзыретінде. Бірақ дегенмен орталық аппараттан біз қадағалап отырдық. Үлкен тартысты сайлаулар болды, өткендер болды, өтпей қалғандар болды. Қазіргі таңда ауыл партиясынан 35 ауылдық округте сол сайлауларды жеңіп шыққан әкімдеріміз қызмет етіп жатыр. Енді тағы бір қызықты мәселе, біздің партияның жетістігінде осы реформалармен тікелей байланыстырам. Мен өзім іштей, өйткені сол ауыл аймақтардағы сайлаулар өткеннен кейін біз 5%-дан биылғы жылы 11%-ға шықтық жалпы ұлттық сайлауда. Бұның да бір-бірімен байланысы тығыз ғой деп ойлаймын. Шын мәнінде бұл сайлаудан қорықпау керек. Бұған қарсы айтылған пікірлердің бәрін мен қайшы, керағар, кертартпа пікір деп ойлаймын. Өйткені енді тарих көңілетін болса, 19-ші ғасырда да сайлау болды ғой. Ол кезде қазақтың қанша пайызы сауатты еді?
Қазір Құдайға шүкір 90% сауатты халыққа. 19-шы ғасыр деп мына студияға кіріп келе жатқан кезде Мақсат Жақау бірден айтты. Мен сол кезде күмәнданып қалдым. Сіз минус па, плюс па? Қай жағын айтып отырсыз? Плюс деп айтатын себебім, енді қазір Құдайға шүкір ақпараттық көздері көп, халықтың көзі ашық, дұрыс нәрсені ұсына білсе, халық өз таңдауын жасай алады. Одан ешқашан да қорқуға болмайды. Әрине, әртүрлі ел болғаннан кейін әртүрлі бір провокаторлы пікірлер айтылуы мүмкін, кезінде болды, ондай болмады емес. Ойбай, ел руға бөлініп кетеді, бәленге бөлініп кетеді, түгенге бөлініп кетеді. Оның ешбірі болған жоқ, халық көріп отыр. Міне, осы 4 жылда сайланған әкім не бітірді, соған қарай оған бағасын береді. Енді мойындау керек, біздің партиядан да, Аманат партиясынан да, басқа партиядан да өте алмай қалғандар бар. Енді сұрақ мынандай болсын. Партияда ұсыналады және өзін өзі ұсынатында кандидаттар болады, иә? Міне, солардың арасындағы бәсеке қандай болады? Мына жерде партиялық тартыс екі есе арту керек. Өйткені бұрын қандай сын айтушы еді? Парламенттік сайлаудан кейін партиялар үнсіздікке кетеді деген жалпы бір ортақ сын айтушы еді ғой. Енді мысалға, иә. Сайлау өтті. Енді мысалға осы жерден парламенттіктен орын алмағандар немесе аз орын алғандар мандаттар екі есе құштарлықпен қатысу керек. Яғни өзінің кандидаттарын жаңа әкімдікке әкелуге тырысу керек. Яғни егер де мына жақ парламенттен өзінің заң жобасын немесе ұсыныстарын жеткізілмесе, сол әкімдер арқылы мәслихаттармен жұмыс арқылы жандандыру керек. Бұл міне партиялық тізім. Енді екіншісі жаңағы өзін өзі ұсынған адамдарға да қатысты. Өткен жолы сараптама жүргізген болатынбыз. Ең қызықсы жаңағы өзін өзі ұсынған парламенттік депутаттар үш парламенттік партиядан қоса артық сауалнама депутаттық сауал жолдаған екен. Яғни мына жерде өзін өзі ұсынған кандидаттардың да айтары да сұрауы да бар. Белсенділігі. Иә, белсенділігі өте жақсы. Сондықтан да бұл белсенділік парламенттік деңгейдегі өзін өзі ұсынғандардан жаңағы әкімдік деңгейге де мәслихат деңгейіне ауысса өте керемет болар еді. Бұл жерде айта кету керек, бұл жерде жергілікті өзін өзін басқару билігіне талас барысында саяси партиялардың жалпы көп партиялық плюрализмнің тек парламенттік мәслихаттық деңгейде емес, кәдімгі жергілікті аймақтық әкімдік деңгейінде де бәсекеге түсе білу. Мысалы, ауыл партиясы болсын, Аманат партиясы болсын, тұрақты өзінің электоратымен аудандық деңгейде жұмыс істеп тұрған филиалдар бар. Жалпы мектебі қалыптасқан партиялар, саяси партиялардың мүмкіндіктері жоғары болады. Және олардың бағдарламасы сол аудандық ерекшелігіне қарай, проблеманың ерекшелігіне қарай шешілу жолдарын ұсынады. Бұл жерде мүмкіндік өте жоғары, бірақ тепе-теңдік сақталу керек, себебі аралас сайлау ғой бізде. Сол деңгейде өзін өзін ұсынатын, яғни жеке кандидаттардың өздеріне мүмкіндік беру керек. Оларға әрине тіркелуге жаңа 1% сайлаушылардың 1%-ын қолын жинап келсе, ол мүмкін кәсіпкер болар, мүмкін ол мектеп директоры болар, мүмкін ол жердегі қожалық иесі олар, яғни мүмкін қоғам қайраткері олар, саясаткер болады. Әр кандидаттың өзінің мүмкіндігі болады әкім болуға. Бірақ әрине сайлау орталық сайлау комиссиясының талаптары бар бұл жерде, арнайы критерияларға жауап беру керек. Сондықтан осы критерияларға жауап беру арқылы бұрын мысалы тағайындалмалы қызмет болатын, саяси қызмет болатын. Қазір ол саяси қызмет емес, тағайындалмалы. Ол кәдімгі халықтық деңгейдегі сайланбалы болып келетін кадр болып келеді. Бұл жерде мен де қоса кетейін, бұл саяси бәсекелестік дейді ғой. Бұл саяси үлкен бәсекелестік туғызады. Және бұл саяси сахнаға жаңа бір лидерлерді алып келеді. Иә. Қай жерде бәсекелестік бар, сол жерде қашан да лидер отырады. Мысалға өзін ұсынсын. Сіз айтқандай ол үлкен бір қаржылық мүмкіндігі бар шығар. Жағын біз қарадық осы хабардан бір 5 миллион ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша алып, етікші болайын деп жатырмын, келешекте мен қанша адамға жұмыс беремін дейді. Сол сияқты ол енді оның қаржылық мүмкіндігі зор болса және ол келешекте өзің жаңа электоратын топтастыра білсе, ол мына партиялық тардан басып озып кетуі мүмкін. Бұл тағы да мына саяси бірінші бәсекелестік туғызады, екіншіден саяси жаңа лидерлердің келуін алып келеді, жаңа тұлғалар келеді, жаңа есімдер келеді. Ең бастысы бұл жерде бізде саяси плюрализм мен саяси мәдениет. Осы 5 компонент бірге жүрген жағдайда біз ойлаймыз бұл саяси науқан өте сауатты және өз деңгейінде өтеді ғой деп. Бұл жерде тағы бір шешілетін мәселе, бұрын тағы бір үлкен сындардың айтылатыны қандай, басқа жақтан бізге әкімді тағайындайды, ол келгенше 1-2 жылын жергілікті жерді зерттеумен танымынша уақыт жоғалтады. Осы жерде негізі жергілікті адамдарға жаңағы өзін ауыл негізі өзін азаматтарын біледі ғой, оларға да мүмкіндік бар негізі тікелей қатысып
билікке келіп, және ауылын өкінеуіні өзінің туған ауылын, немесе туға жергілікті ауданның дамуына үлес қосуға мүмкіндік пайда болады. Бірақ оны аксиомаға аудар айналдыруға болмайды. Сол ауданнан, сол ауданның тұрғыны, сол ауданнан шыққан. Ондай шектеу жоқ. Жоқ, мен жерде аксиома деп тұрған жоқ. Жаңа сондай бір мәселе жанама шешіледі деп отырмын. Жанама шешілуі мүмкін, бірақ белсенділік қалай болғанда да халықтың шешімінен жүгінеміз ғой. Бұл жерде мен тағы айтайын дегенім, өз-өзін ұсынғандар қалай болғанда да бара-бара бұл сайлау өткергеннен кейін бәрі ол саяси партияны ізденеді. Себебі әр партияның ішіндегі несі бар. Шыр молы бар, жоспары бар дегендей. Сондықтан соған бәрі ол тұрмаса, сол бір партияға кіру керек жұмыс жасайды деп ойлаймын. Белсенділік туралы айтқанда, 21-ші жылғы ауыл әкімдерін сайлаудың алғашқы легінде 730 орынға 2297 үміткер тіркеуден өткен екен. Сол кезде жалпы үміткерлердің 62% өзін өзі ұсынғандар болған. Бұл жергілікті жердегі азаматтардың саяси белсенділігін көрсетсе керек. Мінекей, жалпы бұл үрдіске біз әрине оң баға береміз. Жаңа сіз айтқандай жаңа есімдер, жаңа тұлғалар және саяси бәсекеден шын көшбасшылар шығатыны. Осы жерде тағы да бір айта кететін мәселе, Дана ханым. Мысалы, қазір халық мына популистер мен лидерлерді екеуін ажырататындай дәрежеге келді. Өткен мысалға популистер деген не болады? Флюгер дейді ғой анау. Үйдің шатырында айналып тұрады. Ол заман өтті. Қазір енді мына қазір халықты алдай алмайсыз. Мысалға мен Қазақстан халқын қазір қаңтар оқиғасын дейін және кейін деп бөлетін болдым. Бұрынғыдай емес қазір. Сен сол халықтың алдына шыққанда халық деген енді айтады ғой, Алла Тағаланың 99 есімін біреу халық, өйткені халықты алдай алмайсың дейді. Халықтың қазір бәрі сауатты. Сосын олар қазір ақ пен қараны ажырата алатындай деңгейге жетті. Бұл бізде тағы да бір ең үлкен мәселе, бұл жауапкершілік деген ұғымды біз осы күшейтейік деп тұрмыз. Бұрын бізде әріптестердің бәрі айтып жатыр, бұрын сайланғанда ол тағы да ода осындай психология болды, время шика дейді. Уақыт әйтеуір осыдан оқсан болды, уақытса келесі жолы тағы бір жерге өтемін ғой, мен сайлайды ғой. А бұл жерде сен халық сайлаған екен, сенің ертең соның жауабы бар. Осы мәселе бұл жерде сәл маңызды рөлге ие болады. Бірақ мен жаңа Мұрат Ергешбаевтың сөзіне тағы бір тоқталғым келіп отыр. Егер оның қолында тетіктері болмайтын болса, қиын болады. Парламенттен осы мәселені көтеру ойыңызда жоқ па? Сіз басқарушы, атқарушы жергілікті билікте жұмыс істедіңіз. Қолыңызда не бар, не жоғын білетін басқарушы адам болдыңыз. Қиын болмай ма? Әрине, бірінші кезекте қиын болады. Себебі қазір бізде сол 4-ші деңгейде бюджетте 3 салық түрі қалады. Ол жаңағы көлік салығы, жер салығы, мүлік салығы дегендей. Және де әлеуметтік салығы 50% қалады. Сосын жеке табыс салығы 50% қалады. Енді осыны енді қазір кеше ғана осы 1-ші қыркүйекте мемлекет басшысы өзінің жолдауында айтты ғой. Кейбір салықтарды сол жергілікті атқарушы органдардың өздеріне қалдыру жұмыстарына. Оны енді қазіргі таңда атқарушы органдары жұмыс атқарып жатыр. Бұны енді жалпы біздің енді бізде зайырлы мемлекет болғанда бізде бюджетіміз бір ғой қалай болғанда да. Сондықтан біз жан жағында қарастыруымыз керек. Сондықтан содан бөліністерді негізі сол елдерге қалдырған ғой жөн деп ойлаймын. Себебі ертең сайлау алды бағдарламасы бұл бірдеңені уәде беру, бірдеңе сеніп уәде беру керек қой. Сұраныс, халықтың сұранысы қазір жоғарылап барады. Сондықтан ол қаражат болмаса, жаңағы мен айтқан дербес бөлімдердің өздерін шешпейтін болса, онда болған өте қиын болады. Әрине. Сондықтан осы бұдан кейін енді әрине жаңа бұл енді 24-ші бұл пилотный проект болғасын 24-ші жылы 25-ші жылы уже жаппай болады. Сол бір жылдың көлемінде біз зерттелу керек. Қай саланы қайға беру, қалай қаражатты қалай бөлу керек. Сондықтан содан кейін ары қарай уже нақты шешім қабылдап, сонда уже өз-өзін басқаратындай болу керек деп мен ойлаймын. Жалпы негізі бізге заңдарды ақпараттандыру, түсіндіру жұмыстары керек. Жаңағы айтып отқанымызда жергілікті атқарушы органның заңында қауымдастықтың жиынның шешімі бойынша мекеме басшыларына ұсыныс бере алады. А бірақ оны біз онша біле бермейміз, оны ше пайдалана бермейміз. А бірақ ол да бір рычаг қой, өз өзін басқаратын бір рычагтың бірі. Е, қазір бізге мына бұрынғы жаңағы 2001-дегі заңға сәйкес жергілікті мемлекеттік басқару және өзін өзі басқару. Осы жерде мысалға атқарушы билік пен мына сайланбай билік екеуі көп жерде функциясы қабаттасып кетеді. Егер мысалға сіз айтқандай келешекте біз бұл жүйені жалпы жолға қоятын болсақ, бізге қазір анау өзін өзі басқару заң қазір сіздерде парламент талқанып отыр ғой, осыны тезірек қабылдап сосын мына құзыреттіліктерді
ажыратып алса, бирин-бири кайталанмайтындай этип. Сонда келешекте мына 24-25 жылдары сайлауда бизге анаурлум жеңил болот. Бул жерде максат жакау, я мен сизге жакшы. Бул жерде коса кеткен кеп тур, бул жалпы сайланатын акимдин өзү ол жерде халктын сынына бара турган унутпо керек 4 жылдан эстейтиндигин. Себеби жаңа айтып отурмуз го, бюджетке канчалыкты ол өзүнүн мүмкүндүктөрүн пайдаланып, жергиликтүү маселе чече алат экен. Қазір президенттің де облыс әкімдеріне үлкен осы соңғы жылы қатты қойып отқан талаптарының бірі аймаққа инвестицияны тарту. Егер президент өз былтырдың өзінен қаншама халықаралық деңгейде инвестициялық тарту мүмкін әрекет жасап берді. Ары қарай жергілікті облыстық менеджерлердің құзыретінде қаншалықты жергілікті өзін-өзін заңнамаларды күшейтеді және мүмкіндіктер ашады. Енді аудан әкімдерінде келген жағдайда әрине ол бар нәрсеге бюджетпен жұмыс істеймін деп келмейді. Ол халыққа ертең популистік пікірлермен шығады, ұсыныстармен, бағдарламалармен шығады ғой. Бірақ та егер аудан әкімдерінің бір критерийінде ауданға тиісті инвестицияны тарту мүмкіндіктерін қазір заманауи талаптардың негізінде облыс әкімдері қойылып отыр. Ол аудандық деңгейде қойылу керек. Яғни қазір отбасы банкті де сол жаққа тартып отыр. Қаншалықты деңгейде жергілікті инфрақұрылымды, қаншалықты деңгейде әлеуметтік пакетті, қаншалықты деңгейде инвестицияны тарта алатын әкім келіп жатса, ол мықты әкім болып есептеледі. Енді қараңыздаршы, әкімнің бойында қандай-қандай қасиеттер болу керек, қандай қабілеттер болу керек. Ол мықты саясаттанушы, түсінетін, мемлекеттік басқару жүйесін жақсы білетін. Ол сауатты болу керек, қаржылық сауаты болу керек. Ол сырттан инвестор тарта алатын мықты менеджер болу керек. Үйдегі бүкіл шаруаны, берілген ақшаны дұрыс ұстап, дұрыс қажеттілікке пайдалану, орынды пайдалана білу. Сонда біз кадрды даярлау мәселесіне келе жатырмын мен. Бізде сондай сауатты аудан деңгейінде халықты басқаратын, сол жердегі шаруашылықты басқаратын, инвестор тарта алатын сауатты менеджерлер көп пе? Мемлекеттік басқару жүйесінде. Мысалы, бұл жерде біздің Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы үлкен рөл атқарып отыр. Қазір мысалға бізде осы 4 үлкен оқу бағдарламасы бар. Соның ішінде өңірлерді басқару, одан кейін мемлекеттік саясат, мемлекеттік басқару және HR, сосын экономика осы бағдарламалар бойынша қазір біз мемлекеттік қызметшілерді оқытып жатырмыз. Ал енді біз өткен жылғы конкурстың нәтижесін қарасақ, бізде 132 орынға 1500 адам болды. Бір орынға 13 адамнан келді. А биыл дәл осы сценарий қайталанып отыр. Ал енді сол келген мемлекеттік органдардан кейбірі ауылдан келіп жатыр мысалға. Жолдан алып келген жаңағы үміткерлерге қарасақ, қазір енді олар біздің тыңдаушыларымыз. Қарасаң, солардың бәрі көз жанып тұр. Өйткені барлығында бір не бар? Бір болашаққа деген үлкен бір сенім бар. Қазір енді осы біздің академияда қазан айына дейін олардың тақырыптарын бекіту болсын. Сонда келіп айтатты, мен осы ауылды жерден келіп едім. Сол үшін мен мынандай бір проблемам бар. Осыны тақырып дұрыстап берсеңіз. Сосын мен осыны былай жобамды осын қарап, өзімнің бір мемлекеттік деңгейде кейін бір ұсыныстарымды берсем деп жатыр. Бұны өзіміз көріп отырмыз. Ал енді осы биыл бітіргенде бізде 136 тыңдаушы бітіріп шықты. Солардың көптеген проектілері қазір жоба ретінде олар актив внедрение дейді. Қазақша қалай болады? Енгізу актісімен мемлекеттік органдарға кіргізіп жатыр. Сосын бұл бір. Екінші, бізде қазір солардың тақырыптарын бәрін біз жүйелеп, мына жергілікті органдарға кейс ретінде ұсынып отырмыз. Осы жағынан келгенде үкімет осы бұл мәселені де шешіп отыр. Яғни мемлекеттік қызметшілерді оқытып, осы орталық мемлекеттік органдар деңгейінде, аудандық деңгейде біз бұл мәселені қазір президенттің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы шешіп отыр. Осы жерде бір мәселе? Осы жерде дедім, мына әрине оқыту өте орынды, ол керек нәрсе. Бірақ та біз кадрлық резерв дайындауымыз керек. Қазірден бастап кадрлық резерв дайындау. Бөлім басшы болу керек, орынбасар болу керек, мына жүйемен араласу керек. Сонда ғана ол сайланғанда, егер де сайласа оны халық, ол уже ары қарай алып кетеді қарайды ол жұмысты. Енді іштеңе білмейтін, сырттан келіп адам сайланып қалса, жаңа популистік нелермен сайып қалуы да мүмкін. Сол кезде ол түсінем дегенше.
Ол анаған не болып жатқанын, тірлігі қалай шешілетінін жетем деген шығар. Енді тәлімгерлік ұрпақтар сабақтастығы деген мәселеге келеді. Осы жерде мен мынаны айтқым келіп отыр. Қуаныш Сейтжанов, мысалы жаңа сіз мақтанып тұрып айттыңыз, ауыл партиясынан біршама әкімдерді шығардық. Осындай тамаша қыжігіттер барды қатарға деп. Енді сол ауыл әкімдерінің арасынан парламентке дейін өсетіндері бар ма? Міндетті түрде бар. Siz sırttan bakılıp, onların her bir kadamını bakılıp otursunuz. Sırttan bakılıp, onların bizden elektoratların bir jalpı, birinciden, jañağı akimdik mindetin kanşalıktı dengeyde atkarıp jatır. Jaña siz bir kızık sırak koydunuz, osınşalıktı, jımsı osınşalıktı, kasiyette boyuna jinağan azamattar bizde bar mı? Dedi. Şimdi 90%'a, bıltırgı saylanğan aul akimderinin 90%'ı öz mindetlerin jaqsı atkarıp jatır dep aytuğumuzga bolat. Ötkeni, тырысып жатыр, қолда бар мүмкіндіктерін қолданып жатыр. Бұрынғы әкімдер сияқты кабинетінен шықпай, не болмаса құрауда мен екортадағы жиналыста жүрген жоқ. Жай қарапайым ауылдың сырт көрінісінен, келбетінің өзінен бұл ауылға шын ниетімен келген ауыл әкімі бар екенін байқауға болады. Міндетті түрде біздің партияның ішінде де ол ауыл әкімдерімен байланысы бар. Филиалдарымыз олармен қашанда байланыста. Жаңағы оқу жұмыстары, тренингтер өткізіліп жатыр. Жаңағы бізде тағы бір белең алған басым тенденция, бұл бірден жаңа жергілікті жерде көзге түсіп қалған кадрды, функционерлерді бірден орталыққа тарту алу болды. Солда кішкене біз сомен жергілікті жердегі мықты-мықты деген функционерлерден айырылып қалдық. Яғни негізі бір шық жарып келе жатқан жаңа ғана болған функционерлерге сол жерде жергілікті жерде біраз жұмыс атқаруға мүмкіндік беру керек еді. Мысалға соңғы оны да мысалға соңғы сөзінде сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев та дәлелдеп отыр. Енді бұл біз саясатқа жергілікті жерлерде кадрларды алмастыру ротацияға да басты назарды жаңа принциптерді өзгертеміз деп. Яғни бұрын басты бір тенденция жергілікті жерде бір жобамен немесе бір ауылды көркейтіп өтумен бірден көзге түскендерді сол жұмысын жалғастыруға, яғни ұзақ мерзімді жұмысты жүргізуге мүмкіндік бермей қойды да. Ал келесі, ал сіздер білесіздер, ауылдық жерде, әсіресе жергілікті жерлерде кадрлардың шығуы өте қиын. Немесе бәрібір өз мойнына жауапкершілік талап бермейді, мысалы сол жерге барып жұмыс атқаруға. Ал негізінде сондай жерде нәтиже көрсеткендерді керісінше жергілікті жерде ұстап, жаңағы барлық мүмкіндікшілігін алып барып, содан кейін ғана жоғары деңгейге көтерілсе жақсы болар еді. Бұл бір жағынан әлеуметтік лифтте, мына жақтан оқып барып, я парламент, одан кейін я басқару тетіктеріне қожайын болатындай. Аймақтық деңгейде кадрлық мектеп қалыптасу керек, осы жерде дұрыс айтып отыр. Себебі бізде олимпиада чемпионы болса да бірден оны әртүрлі басқа қызметке алып кетеміз ғой. Ал одан кейінгі чемпиондарды тәрбиелеу үшін мектеп қалыптастыра алмай қаламыз. Сондықтан өте дұрыс. Қазір мынау сайлаулар тағайындалмалықтан көрдік кезінде. Енді сайлаулар сапалы кадрларға келетіндігіне біз үміт артуымыз керек. Себебі тек сайлаулар арқылы бәсекелестік түседі сапа деңгейінде. Партиялық бағдарламалардың, жеке тұлғалардың, яғни дұрыс айтып отыр, саясаткерлер келеді, аймақтық деңгейде өсім пайда болады. Халықтың да деңгейі өседі сөзсіз. Бұл жерде біз сайлаулардан қорықпауымыз керек. Рушылдықпен, жершілдікпен оның барлығынан өту керек. Бағана сіз жақсы айтып өттіңіз. Ана болыс бар малдың шығында болыс болды мінекей деген абайдың сөзі бар ғой. Одан да өту керек. Сондықтан қазір 21-ші ғасырдың қазағы, қоғамы Қазақстан осы сайлаулардың негізінде әрине саяси мәдениет қалыптасқан, болашақты кәдімгі саяси реформаның нәтижесін алып баратын азаматтарды халық болып бәріміз атқарып шығуымыз керек. Енді мынандай сұрақ, кезең-кезеңмен келе жатырмыз ғой. Ауыл әкімдерін сайладық, қазір ауданды айтып жатырмыз, үш ірі қаланы айтып жатырмыз. Енді облыс деңгейіндегі сайлау, қазір біз санымен алып жатсақ, жаңа сіз сапа туралы айтып жатырсыз, осындай сапаға қашан жетеміз? Қанша уақытта жетуге болады, қалай деп ойлайсыз? Енді бұл пилоттық режимде басталды ғой бізде. Қазір аудандық әкімдер 5 қарашадан бастап пилоттық режимде 45 аймақта сайлау әкімдері басталады. Енді Құдай бұйырса 25 жыл толыққанды сайлау әкімдерін аудандары мен теңестірілген қалалардың әкімдерін сайлауға толық көшеді. Бұл дұрыс, кезеңдік тұрғыда ұзақ арасын созудың қажеті жоқ, себебі сайлау бұл саяси организм өмірдегі. Ол айналып тұру керек, жүргізіліп тұру керек, халық әрі қарай өзінің қажетті сапалы адамдарын тағайындай беру керек, сайлау арқылы. Іріктеле беру керек. Ол іріктеу ол сайлау арқылы келетін дүние болғандықтан, оған уақыт көрсетеді бізде. Уақыт көрсетеді, тәжірибе көрсетеді біздің кандидаттарымызды. Егер де кандидаттардан
Kıyışlık tavsındır. Onda Amanat Partiyanın kadrolu rezervleri var. Biz bu sınav alamış. Ya bu yüzden asıqısı tanıtma gerek. Mesela basın köpçülük oydu. Nege birlikten sonunda mekanizmleri köşpüs kedip. Bırak bu yüzden tüsünetim mesele. Bizge tümengi jaktağı mekanizm, institutlarda kalpına keltirme gerek. Ketiklerde jawap kerşilik dengelerin anıqtağından giyin. Bırak janağı osu dengeye şuğa boğat. Şimdi mınanday sürak. Өзін-өзі ұсынған парламент мәжілісінің депутаттары да егер сапалы жұмыс көрсетпесе, дауысын қайтып алады халық, иә, мандатын тартып алады. Дәл солай әкіммен де, жаңағыдай өзін-өзі ұсынып, бір жылдан кейін нәтиже көрсетпесе, ол да әкім орнын босату керек. Оның механизмі қандай болады? Әзір бірде-бір прецедент болған жоқ. Ешкім ешкімді сынап, өйтіп мандатын тартып алып жатқан жоқ. Ал енді жаңағыдай аудан деңгейіндегі әкім дәл солай кетіп жатса ше? Президент болған жоқ, но бірақ заң аясында мәслихаттардың құзыретінде бар ол. 1% болу керек, да? 1% дауыс жинау керек. 5-1 пайыз. 5-1 пайыз, кешіріңіз. 5-1 пайыз жинау керек, да? Соны ұсынады. Сосын дауысқа салады, дауысқа салғаннан кейін шешім қабылданады. Сол көпшілік дауыспен шешім қабылданады. Шешім қабылданғаннан кейін аймақ басшысына әлде болмаса президент атына онда сонда ұсыныс береді ауыстыру мәселесі бойынша. Олай болса жаңа ғана өзіңіз айттыңыз, оның қолында тетігі болмаса ол ертең қалай жұмыс істейді деп. Оның да орны келеді, оған да уақыт керек деп жатырсыз жаңа. Оған бір жыл емес, одан да көптеу уақыт керек болатын болса, жаңағы сайланған аудан әкімі сағы сынып мандатын тартып алып жатса, сайланған адамдар оған дұрыс емес деп жатса не дейсіз? Оған жаңағы айтқандай айтылды ғой жаңағы ауылдың ішінде ауылдың ішінде арығын да тазаламайды деп. Ол енді оны қаражат қажет етпейді ғой. Ауылдың жаңағы талын әктеуге оған қаражат қажет етпейді ғой. Сол сайлаған әкімі ол белсенді көрсету керек. Белсенді көрсету керек. Ол жаңа республикалық бюджетпен жұмыс жасау керек. Бай болу оңай емес, ел басқару одан да қиын деген тәмсіл бар. Расында 40 атанға жүк болатын жауапкершілікті мойынға артып, көпшілікті басқару жұрттың ойынан шығу оңай шаруа емес. Күн ертең сайланатын әкімдер жұмысқа кірісерде сол жауапкершілікті сезінсе дейміз. Біздің мақсат бағдарламасы осы тақырыпқа арналды. Бүгінше осы, аман сау болыңыздар.